Ассалаумағалейкум қожауыз ықыласменділері. Бүгін мен бір инсанның мұраты менен бір нәрсе жаңалық айтаман дегені менен Нүкіс қаласы Шадыл ауылға келдім. Айшұғыласы көшесі екен. Мұна имарат. Шадыл ауыл макаран бұқаралар жиыны. Бұл имарат кім тарапынан құрылды, қашан құрылды, не үшін құрылды, сол сұрауларға жауап алу үшін келіп едім. Енді имараттың сыртқы фасадымен таныссақ, сұлу имарат. Енді бұл ауылға қосып тұрды. Ауылдың өзінің хауасын жеткеруге болмайды бұл жерде. Енді бәрібір бір Нүкіс болғанымен хауа басқаша. Бір қандайдыр ашық, таза. Имарат құяш панеллеріменен тәмеленген. Ана жоғарыда құяш панеллер тұрыпты. Енді бір жерін айтып өтейін. Әзір бір нәрсе көрсетемін. Менің ітібарымды қаратқан әммеге, қолайлық әммеге болу керек. Әрбір инсанға болу керек. Міне, неше жыллар бұрын постоянно айтаман, барқылла пандус. Майыплар арабашасына арналған пандус. Әм арнаулы майыплығы бар инсанларға арналған жол. Нау көзі әзі инсанларға арналған жол болып есептелінеді. Енді қаншелі басқа жерлерде білмедім, бірақ МПЖ имаратында мына жолды мен бірінші мәрте көруім. Бұл жол іште бар ма екен, жоқ па екен, қазір тағы бір көреміз. Жол имарат ішінде де бар екен. Енді имаратпен таныстырамын. Құлласы бірнеше ханалардан ибарат. Бұл елі ашылмаған, рәсми түрде ашылмаған, бірақ пилот режимінде істеп тұрған имарат. Міне бір ханасы, мұнда бір хана. Енді және бір айтып кететұғын нәрсе, біздерге текке қарсы көп жерде ұшыраса бермейді. Қажетхана майыплар үшін енді іләжі болса ашып көремен. Міне. Яғни майыплар үшін арналған қажетхана. Бұл бірінші мәкән бұқаралар жиындағы қажетхана шығар деп ойлаймын. Арқа бетінде азғантай тұтсарлық бар екен. Бәрібір ауыл көрінісі өзгеше. Мынау екінші қапталындағы тағы бір хана. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Бердібай қалайсыз, қалай? Мен қожауыздан Қаняза Гүлаймен мүмкін болса видеоға түсіре жақпад. Рұқсат бересіз бе? Қалайсыз? Мына имаратыңызға келіп едім. Осы ауыл тұрғылары бір айтып еді. Біздерде жақсылық бар. Бір имарат ашылды. Өздеріміздің халықтың басыламасымен ашылды деп. Сол бойынша бір келіп едім. Енді мүмкін болса сізбен сәубеттессем бола ма? Мен YouTube каналға түсіремен, айтып атырман, жайластырман. Енді бұл имарат, МПЖ имараты. Бұны қайсы қаржыға құрылды, қалай құрылды, сол уақытында азырақ мағлұмат берсеңіз бола ма?
канал ықыласменділері бір түсінік алса. Енді Нүкістің шет аймағы. Бұл дерлік Тақаташпенен шекаралас. Бір дария. Ең шет аймағы. Ауа. Шет аймақта не жаңалық бар? Яки жаңалық тек Нүкіс орайларында бола ма? Деген бір сұраулар қызықтырып келіп еді мені. Соған азырақ сәует асақ. Тоқта. Кел. Ассалаумалейкум. Кешіресіз, мен видео алып жатыр едім де. Асығыс болсаңыз, азырақ сөйлесеңіз, болмаса енді Ашығыш едім, мұражатым бар еді, мен... Болмаса мұражатыңыз түсірсем рұқсат па? Рұқсат түсіремін. Менің группалы балаларым бар, келінім білән. Шуларға не ерден көрсет аласыз, деп мұражат еткенімді, пособие алады. Бір баласы бар алады. Лекін байынсаға неге ядырға шарайты мұсы болмайды да. Шуларға не одан ядан бере аласыз. Енді біздердің өзіміздің президентіміздің шағымынан әмесі пособиялары награда үшін, пособия үшін өз белгіленген тәртіпте социалдық қызметкеріміз бар, университеттен. Соған бір рет таныстық дей аламын. У нас мұражат етіп келген Награн баласы бар. Өзің сөйлеспейді. Башқаларына тиесілі жетілік гіне берілді. МПЖ басшылығы тарапынан. Енді ымаратпенен танысуды давам етеміз. Мен бір нәрсені қазір көзім түсті. Біздер жақында медиатурда бұны көріп едік. Заманауи радиаторлар, өздерімізде істеп шығылып жатырған заманауи радиаторлардың бірі МПЖ алыс аймақтағы Шарлы ауыл МПЖ-сына құрылған екен. Бұл тоқпенен де істейді. Қазір істейді. Пердебай кешірерсіз, мұражатпенен бөлініп қалды сәубетіміз, давам етсек. Бұл ымарат қаяқтан пайда болды? Енді бұл ымаратымыздың пайда болған себебі біздер енді 2023 жыл Бозауыл мақалесінен Шарлы мақале болып бөлінді. Сол 23 жылдан бері біздер магазинде жетілік оңысы дерліп сүгінге дейін неғылып. Магазиннің ымаратында ма, я магазиннің бір шетінде ме? Магазиннің бір шетінде, бір қаптағы бір томызда оңыстық жетілік дәрмеміз. Содан кейін өздеріңіздің мемлекет тарапынан қатты ымаратлы болың, неғылың деп өкім бюджетке қойып, неғылып біздерге ымарат зәуір болғаннан кейін біздердің халқымыз келіп, сол ымаратлы болуға өкім бюджетке ұсыныс берейік, ымаратлы болайық деп ұсыныс бергеннен кейін біздер әкімдікке шығып айтып ұсынысымызды. Әкімдігіміздің біздерді қолдап қуатлады. Сол бастамалы өкім бюджеттен ымаратты ұтып алуға 25 жыл миясар болды. Өкім бюджеттің мұғдары қаржысы қанша? Өкім бюджетке біз 1,5 миллиарды қойдық, сол 1,5 миллиардтың арнесін ұтып алдық. 1,5 миллиардқа салынған ымарат яғни? 1,5 миллиардқа салынған ымарат. Қанша мүддет ішінде салынды? Біздерге 4 ай мүддет айтты, бұлар декабрьде бастаған болса, март айында деп еді, енді июнь айында тапсырған жасады. Енді алдына гүлдер егіледі, құдағалесі алдына мейвелер, елкалар егіледі, кәңгүлдер егеміз алдыларына. Сонымен бірге кететін нәрсеміз, ымаратымыз үшін үлкен халқымызға рахмет айтамыз. Енді қалған жағынан өздеріміз ниет етіп, амандастыру несін халқымызбен біргелікте жасыл ағынға айландырамыз. Сол мейвел дәндерді, гүлдерді, қаншама терек нелерді жасыл ағынға айландыруға үлес қосамыз халқымызбен біргелікте. Бұл жерде жасыларға жаратылған имканият бар ма? МПЖ-ңызда?
Енді бізге тек жастарға емес, hamma insonlarga yaratilgan imkoniyat bor. Себебі biz kontumuzda kitapxona qilib, sharatib, shu yerdan qancha odam kelib, bilim olib, madaniy dem olib, shuni sharatib qo'yibmiz. Кітаплар жаңа сіз мәлімдеме ресурс орайы, яғни кітапхана бар дедіңіз. Ол жерге кітаплар қайдан келді? Келіп атыр яғни. Bizlerге kitaplar енді әр жақтан сауалар ретінде келді. Ауылымыздың тұрғындары сол үйіндегі кітапларды әкеліп келіп жасап алды. Қабыл ауханасынан сауға ретінде әкелді кітапларды. Яғни кітап фонды әр жерден жиналып жатыр. Әр жерден жиналып жатыр. Егер сол кітапты бұндан көбейтеміз, кітаптың условияларын әмесін оқуға, не болуға мүмкіншілік яратамыз. Енді сол жерде бір ықыласпенділерге де мен müracaat етпекшімін. Егер де кім сондай қылып кітап сауға еткісі келсе, өзінде бар кітапларды сауға еткісі келсе, беймәлел Шадлауылға келіп тапсырып кетуге болады. Рахмет сәубетіңіз үшін. Пердебай, кітапханаңызды көрсек бола ма? Кеттік. Кітапханамыз. Ассалаумағалейкум. Кешірерсіз. Имаратыңызды көруге келіп едік, оң болсын. Шарлауылда жаңалық болып отырған екен. Енді бұл имарат, бұндай имарат арасын айтайын, бір асыра кеткен болмайман, Нүкістің өзінде жоқ. Бұндай дәрежедегі имаратты. Себебі заман талабына сай имарат екен. Мен жаңа көріп шықтым, мына ысту үскенелері, яғни радиаторларын заманауи. Жол ең бірінші біздерде 12 мүшесі бүтін инсан өзінің жолын табады. Бірақ майып инсан қалай табады деген менде сұрау өзі толғаттырады, қызықтырады. Қарасам, сол майыпларға арналған жол бар екен. Арабашаға арналған, көз әзізлерге арналған. Енді айырым адамлар айтуы мүмкін, әйтеуір зат, онда айтасыз ба деп. Айту керек, қажетхана бар екен. Бұндай не имканият, енді қайдем санаулы жерде бар шығар, Нүкістің өзінде. Ең соңғы, ең бағана бұндай жоқ, бұндай мұна здание құрып берді, бұна жәрдем берген акиматымызға, мұна жоғары кеңестерге рахмет. Бала бізді өзіміз сайлап қойдық мінеге, Құдай осының сүйерлі өмір жасы ұзақ болғай, жұмыстарында табыс болғай, өзінің ауылы, өзінің елі, сол ауылдың адамларының бәріне жәрдеме тиіп, бұл махалла басшылығы деген ата дейді, ата ене дейді бұл. Жасына қарамай ата болып есептелінеді. Жас болсаң, ата болып жүре берген балам. Айтқанларыңыз балалар орылайды, өзіңнің өне өскен жері, өзіңнің туған жері бәрі таниды. Сен айтқаннан шықпайды, Құдай қаласа, оң болғайсың ең. Сау болғайсың балам. Ел дегенде аман болдым. Ата бір зат айта жағадым мен әзір. Ава. Мен бір инсанның айтуымен келбедім бұл жерге де. Бір зат бар біздерде, бір жаңалық бар, келіп жартып кетіңді деп өтініш етіп еді. Енді бір жерді сіз қазір мемлекет басшыларымызға рахмет айтып өттіңіз, мінедаршылық білдіріп өттіңіз. Бұл басламаның басында тұрған халық екен. Себебі қазір Пердебаймен сөйлескенде опен бюджетті халықтың ұсынысыменен, басламасыменен біздер бір кішкентай ғана қанада отырып едік, магазиннің бір шетінде деді. Сол енді осы басламаны көтерген осы ауыл тұрғындарына рахмет айта жақпан. Себебі қарасаңыз халықтың аузы біріксе көп нәрсеге жетісуге болады, ерісуге болады. Енді тағы бір нәрсе, мен үш жерде қазір мағлұмат алып жатырмын. Апа, сіз енді біздің заманауи жастардың тіліменен звезда екенсіз. Бұл ауылда емес, бүткіл Қарақалпақстанда. Неменен жұлдыз болдыңыз? Бір айтып кетіңді. Ең әуелі фермер болып жаңағы минетіменен болдым. Малдан аштым, мал шаруашылығын 89 жылы басталды ғой бұл енді фермер деген жағы. Содан малменен аштық, одан кейін Оғышқа өтіп кеттік. Одан кейін нәл жетістірдім. Нәл болғанда қандай нәл? Помидор нәл, қарғыз нәл, Оғыш ауа. Сондай Оғыш, палыс дегендей.
неше жылдан бері нәр жетістіремін халқыма. Енді сыр болмаса нәлдіңнен дарамат қаншайлы көріп жатырсыз? Құдайға шүкір дарамат. Сол нәлдің арқасынан Құдайға шүкір балаларды оқыттым, келін алдым, жай салдым, балаларға көлік алып бердім. Құдайға шүкір жаман емес, бәрі сол минетімнің арқасы, балаларымның минетінің арқасы. Ол нәлді қазір нәл жетілістіруші, өндіруші шәкіртлер даярладыңыз ба? Неше шәкіртіңіз бар ауылда? Теплицасы бар. Теплица да бар ма? Бар, теплицасы бар үлкен. Нәр жетістіреді. Жұлдыз апаның атын таныстырып өтсек халыққа. Не атым? Жұмахан. Жұмахан апа, фамилияңыз? Көшекеева Жұмахан апа. Жұмабике ғой, паспорттағы. Паспорттағы ма? Халық Жұмахан апа деп кеткен. Халық Жұмахан апа деп кеткен. Жұмабике апа, Шадыл ауылда осындай жұлдыз бар екеніне қуаныштымыз. Өзінің минетінің арқасында, қара минетінің арқасында жұлдыз болып танымал болып жатқан екенсіз. Балалардың арқасында, халықтың арқасында, неке мынандай Бердібайдай ақсақалдардың арқасында біздер бұны қолдап қуатлаймыз мысалға. Бұлар біздерді қолдап қуатлайды халқын. Сол айтқандай ауызбіршілікпенен бәрін істеп жатырмыз айналайын. Ауызбіршілік болса бәрі бола береді. Минет етсең болады. Рахмет. Ата, енді сізден таныстырмап едім, таныстырып өзіңізді бір ұсы отырғанлардың бәріне бір пәтияңызды беріп жіберсеңіз. Мен енді осы Шатлауда туылдым, Шатлауда өсіп, Шатлаудың тұрғынымын. Атым Қадырбай, фамилиям Іреймін. Сүйерде Құдайым өстік, өндік мінеке, Құдайым бұна кішкентай ғана ғимаратымызды үлкейтіп салып берді. Рахмет салып бергендеріне. Мына баламызға Құдайға үміттеймін, Құдайға өмір жасын ұзақ болсын, қосқанымен, қосқанға елің аман болсын. Қай уақыт келсе уақыт қосылуына, мына еліңнің халқының тыныштығына келе береміз. Құдай бізде жұмағын мен екеуміз әйтеуір жазылған ауылда қалып тұрған екеуміз, енді біздердің үлкен адам жоқ. Енді келгенде аман болғайсыздар, жастарымызға өмір жас берсін, Құдайым ауызбіршілігін берсін. Сау болғай, аман болғайсың болғай. Рахмет аға. Шадыл ауылда махалле, жетілігі, махалле, міне ұсындай рожыланбақты. Мына имаратыңызбен таныстым, жүдә жақсы екен, заманауи. Енді бір өзіңіздің алдыңызға қойған, МПЖ-ның алдына қойған режелеріменен бөліссеңіз. Енді алдымызға қойған режиміміз, енді өзіміздің президентіміздің халыққа берген кеше халыққа берген мұражатында халқымызбен тазалығымызды, ертең мұстақымыздың 35 жылығы, соның алдында тазалық айы шеңберінде халқымызбен тазалық бойынша насихат жұмыстарын үйреніп жатырмыз. Күнде бір көше, екі көшені, көше биелерді, биапаларды, белсенді қатынасушылардың әңгімесін тазалық жұмысына азанғы сағат сол 6-дан, кешкі сағат 7-тен бастап, азанғы сағат кешкі сағатында тазалық. Әркім өзінің үйінің алдын, қитақ жерін тазалау созақты режелестірді. Енді және қалай берсе, және бір өбе бюджетке асфальтларымызды қойып жатырмыз ауылымыздың. Бір мақтанышы ертең жығылған күреске тұрмайды дегендей, Және опен бюджет ойнайсыз. бюджетке құдағайсы асфальтымызды қойып жатырмыз. Ауылымыздың көпшілігі мысалдар енді қалған жағында мектеп келді. Рахмет басшыларымызға. 240 орындық өткен жылы мектеп салып берді. Одан алдын детсадымызды салып берді тазадан. Әмдесі тазадан салынып, мешітке дейін асфальт, енді сипкабель, тоқтан, газден еш, судан болма жоқ. Енді Шадылауымызға бір маумар, көшелерімізді тек асфальтлап алсақ, құда қаласы, өбе бюджеттен ұтамыз деген үміттеміз, құда қаласы. Одан қалай берсе, жері неміз Шадылауға бір 12-ші маршрут бойынша. Бұл енді халқымыздан көпшілік үйлерінен азыр сонша жетістіріп жатқан өнімдерінен қалаға мүйе, сүйелерін шығарады, оғышларын сатылуға не болған, соған
машин жағынан аз машқала болып тұрды, олар сапластырылады. Енді Мұстақыл байрамға кеше қанегелер транспорт бойынша қанегелер келіп, Мұстақылға автобус қойып келеміз деп уәде етіп кетті. Олардың шатлауы үшін үлкен қуаныш болады, одан кейін автобус қоя қойса шатлауға, олардың шатлауы үшін үлкен қуаныш болады. Міне қазір естіп отырып тағы бір неге пікір келді маған, яғни Шадлауыл ярмаркасын жарату керек екен Нүкістің ішінде. Себебі Шадлауыл тұрғылары өзінің атызындағы өнімлерін Нүкіске тәмелеп беруге жетіскен, сондай көп. Енді оған қалай қарайсыз? Дұрыс айтасыз. Енді біздің Нүкіс қаласының әкім ағамызға рахмет. Қайсы мақаледен қандай өнім шықса, мен сол жерге ярмарка істетіп беремін деді. Условия, мен қайсы мақаленің несі болса да, қалеген затын арзанластырған сенамен сатуға, ярмарка қойып неғылға мен мүмкіншілік жаратып беремін деді. Оған рахмет. Одан ауылымызға айттық. Сіздердің еш затыңызды сатуға бұл жерде Қиыншылық тудырмайды. Тудырмайды. Акмаға рахмет, ол жағынан базардың ішін условия жаратып қойыпты. Рахмет, ісіңізге сәт.